орталық азиядағы ірі саналатын бішкектің дордой базары отқоранды. құтқарушылар сауда орталығының 1700 шаршы метрі тұстас өрт өтіп кейін отты әзер өшіріпті олар базар қоймаларында жексен бүгіні басталған өртпен бір күн бойы алысқан қырғызстанның төтенше жағдайлар министрлігі отты сөндіруге алты арнайы бөлім 40 қырық полиция қызметкерін жұмылдырғанын айтады өрт сөндірушілер дордойдағы отты өшіруге он бес сағат жұмсапты министрлік адам шығыны жоқ екенін хабарлады екі адам ыстан уланып дәрігер көмегіне жүгінгенбрқ бірақ